Инжалтар Өскеменде 100-ге тарты отбасы баспаналарына кіре алмай жүр. Мемлекеттік бағдарламамен салынған көп қабатты үй инженерлік желге қосылмаған. Тұрғындар оны ипотекалық несиеге алыпты. Пәтер жалдап, әрі банкке ақша төлеп шаршаған көпшілік қысқа дейін жаңа үйге кіруді қалайды. Бірақ жөндеу жұмыстары уақытылы жүргізілмей жатыр. Тұрғындар баспананың сапасына да алаңдаулы. Бүгінгі біз алдында ешкім болған жоқ, уже бір екі апта уже ешкім жоқ. Бүгін келгенде уже көрдік, что кісілер жұмысып жатыр деп. Тық су жоқ, бізде суық су жоқ. Да, есть какие-то мелкие недочеты. Я, кемшіліктер бар, бірақ бұл проблема емес. Кейбір жерге жеке қағылмаған кейбір әйнектерде жарық бар. Шына ауыстыру оңай, уайымдамаңыздар. Аздаған кемшіліктер болмаса, үй дайын. Екі апта ішінде толық аяқтаймыз.